Армысыздар, эфирде қоғам және құндылық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Аида Ахметбек. Бүгінгі біздің студиямызға келген қонағымызбен таныс болыңыздар. Жауынгер интернационалист Асқар Кунафин. Қош келдіңіз. Рахмет. Жалпы біздің білуімізше, сіз Ауған соғысының ардагерісіз. Бұл айтулы оқиғаның куәгерісіз. Сол жылдардан сыр шертейікші. Негізі әскерге кеткенде 18 жасында шақырылдым, осы Семей қаласынан. Сонда кеткен болатынбыз күздің күні. Содан кейін Тәжікстан, ол кезде Тәжікстан кесер, қазіргі Тәжікстан, соны Душанбе қаласына түсіп, одан ары қарай шекарада Московский деген бір кентке түстік. Сонда негізі шекарашы болып түскенбіз. Ал енді сол кеткен уақытта ауқанға түсеміз деген ой болған жоқ. Шекарада жүреміз деп болды. Соларына Тәжікстан мен Ауғанстан шекарасында боламыз деп. Содан кейін сол әлгі үш ай дайындықта белгілі болды. Арғы жаққа кетуі мүмкінбіз деген. Соның үш ай дайындық біткеннен кейін барып, бізге сол бұйрық берді. Сол бұйрықта баяғы бірнеше адам, жалғыз емеспіз ғой енді. Сол Семейден кеткен 86 баланың бір 70-і ме сол жаққа түсті. Семей облысынан кеткен сол кездегі. Содан сол Ауғанда бір жылдай қызметіміз атқарып, сол 89 жылы шығып, осы 15-ші февраль айында. Сол қалған жарты жылды содан кейін сол шекарада борышымды өтіп, сонымен қайттым. Ал батальонның міндеттері қандай болды? Немен айналыстыңыз? Ал міндет болғанда былай батальон ойын, бірақ біздің болған жерімізді батальон деген болған жоқ. Өйткені шекарашы болғаннан кейін бізде мотоманеврная группа дейді. Мен сонда шопыр болдым, мысалы. Шопыр және де ол әлгі колоннамен жүргенде, қару жарақ тасығанда, тамақ тасығанда, гарнизондарға жүргенде, былай-былай жүргенде, сонда шопыр болдым да. Ал ондай колонна болмай, өзіміздің тұрған жерімізде тұрғанда, точкада Чахьяп деген қаланың қасында, Ауғанстанның, онда пулеметчик болды. Ал енді бар болғаны сол жылдары 18 жастағы жас өспірім бозбала баласы. Қандай бір ішкі сезіміңіз болды, қорқыныш болды ма, қандай да бір? Енді жасыратын жоқ, бүгінгі таңда жігіттер қауымы қарапайым әскерге барудың өзін жүрексінеді. Енді о кезде бізде не болған жоқ, барам бармайым деген. Зам бойынша барлықтар бару керек болады біріншіден. Екіншіден енді о жаққа түскенде алғашқы бізді әлгі ары қарай өткенде тікұшақпен ұшырды ғой. Сол ұшып бара жатқанда ішкі сезім болды, былай әлгі қорқып ойбай бармаймыз анау мынау деген ондай сөздер болған жоқ қой. Бірақ сонда да ішкі сезім не болады, қалай болады деген бір жасқаншық болды енді. Ал енді оның кейін о жаққа түсіп, біраз жүріп, ең алғашқы әлгі атысқа түскенде, сол кезде, сол қорққандық сол кезде ғана шығады, ең бірінші рет. Мысал үшін, әр адамды арқалай, менің өзімде қорққандығым, мысал үшін, мұна басым бәрі дұрыс деп тұр, сезімім бәрі дұрыс, бірақ денем дірілдеп, сондай болған, ең алғашында. Бірақ оның кейін, енді адам сондай ғой жаратылысы. Бір-екі өннен кейін барып, үйреніп кішкене сол өзіңді өзің ұстап қолыңа, әйтпесе сабырлық жасап, әйтпесе ана қорқа беретін адам болса, ол көп күшідей алмайды. Ал енді Ауғанстанға бару үшін сарбаздар қандай да бір даярлықтан өтті ме? Даярлық сол ана үш айлық не ғой, әлгі дайындық. Енді ол қалай жүзеге асты? Енді ол кәдімгі дайындық, таңертең тұрасың, одан кейін барып, әлгі жуынып шайынғаннан кейін, содан кейін басталады. Сол форманы алып, қару жарақты алып, ана мөшегімізді артқа іліп аламыз да, сонымен жүгіріп кетеміз. Біздің енді өзіміздің учебкада болған, біздің заставаның программасы солай, жүгіріп кетесің, 7 километрдей жүгіресің. Содан кейін ана жақта полигон бар, полигонда не болмаса мылтық ату, не болмаса сол нелерді жасау, сол жүгіру,
секіру, одан кейін бар әлгі еңбектеу, содан кейін бар бір-бірімізді сүйреу, вот сол ғой енді. Содан кейін кеш болады, сол кешке жақын қайтадан жүгіріп келеміз сол. Екінші күні, мысалы үшін, мәшіннің дайындығымен. Үшінші күні, әлгі строевой дейді, онсыз болған жоқ, ол да болды. Содан кейін барып, әлгі оқулар теоретически не дейді ғой, әлгі подготовка, шекарада жүрсендер қалай болу керек, арғы бетке түссендер, бізде әлгі өзеннің ар жағы деп айтатын. Өзеннің ар жағына түссендер не болады, соның бәрін қалай оқыт, не істеу керек, қалай кісілерге қарау керек, қалай қарамау керек. Қырсырын үйретті. Иә, несін істеу керек, несін істемеу керек, мысалы, соған. Көбінесе сол жүгіріп, содан кейін ана техника, машина сол туралы, мен шопыр болғаннан кейін, сол бір күні жүгіріс болса, екінші күні сол машиндерімізбен, сонымен ары жүріп, полигонға шығамыз, оны қайтып кеп жөндеу жасаймыз, доңғалақ ауыстырамыз, оның бәрін сол дайындық несінде болды. Талайлардың естерінде қалған айтулы оқиға қаншама сарбаздың өмірін қиды, қаншама сарбаз іс-түссіз жоғалып кетті. Енді қайтыс болғандар қаза болып, Ауғанстанда қаза болғандар. 15 мыңды турасын айтқанда сол 14 мың адам ғой енді. Соны домалақтап 15 мың деп айтады. Қаза болған. Ол бүкіл ана Кеңес одағының барған сарбаздар қайтыс болған. Содан кейін хабарсыз кеткендер 240 адам. Біздің Семей облысынан 44 адам қайтыс болды. Екі адам хабарсыз кетті. Ал бүгінгі таңда Семей қаласында қаншама Ауған соғысының ардагерлері бар? Бүгін біздің Семейде 450-дей Ауған соғысының ардагерлері бар. Ал тығыз байланыстасыздар ма? Хабар ошар алмасып тұрасыздар ма? Енді ол қазіргі заманда онсыз болмайды. Қазір мына технологиямыз бәрі алға шығып кеткен, өзіміздің әлгі хабарласатын чат дейміз, сонымыз бар, сайтымыз бар. Және де жылына кездесіп тұрамыз, кем дегенде бір рет, былай да екі рет. Ол әлгі 15 ақпанда кездесетін күндеріміз. Шығарылған күні, содан кейін барып майдың 5-інде бұрын 7-сі болатын, кейін 5-іне аудардық. Ол әлгі біздің Семейде қайтыс болғандардың барлығына хатын түсіріп, құран бағыштап, ас беріп, содан кейін сол достарымызды, сол қарулас достарды бәрін еске алу, сонда шаралар жүргізді. Одан кейін өзіміздің арамызда сол әлгі актив бар, жиналған адам бар, қоғамның жұмыстарын, соның бәрін әлгі нәтижелеу. Қойған нелеріміз, мақсаттарымыз сол істелді ме, істелмеді ме, соған тағы бір жиналып, жиналысымақ өткізіп, сол арамызда сол. Көшеден көргенде хабарласып тұрап, бір-бірімізбен аман сәлем беріп тұрған, онсыз болмайды, бәріміз енді бір ағайынды болып кеткенбіз бір-бірімізге. Жалпы Ауған соғысы өміріңізді қаншалықты өзгертті? Сол кездегі өмір қандай болды жалпы? Енді өмірді қалай өзгертті? Ең алдымен от психология жағынан өзгертті ғой өмірді. Біз мында болдық. Коммунизмді салдық. Сол кездегі алдымыздағы идеология сол коммунизм түбіне жетеміз деп, ойбай развитой социализм деп. Сосын мен барып Ауғанға түстік. Ауғанға түскен кезде көрдік қой сол әлгі ешқандай Ауғанға әлгі социализмге көмектесеміз, интернационалдық борышымыз бар деген. Ол жаққа барғаннан кейін сол мына ойымыз былай бітіп 180 градус ауысып кетті. Қайдағы коммунизм мен социализм, мысалы үшін Ауғанда, ол біз емес, біздің офицерлерін өздері де айтып отырды бізге. Енді мен ең ақырғы жылы түстім ғой, мысалы үшін, ақырғы жылы. Сонда бетке бәрімізді айтып, міне біз интернационалдық борыш, ол интернационалдық борышты мына отырған демократиялық партияның соған көмегі, мына отырған жергілікті адамдарды, баяғы өмірлері, солар дұрыс өмірсісін, соғыспасын дегендей сол. Одан кейін барып енді әскерден шыққан уақытта үйге келгенде, сонда сол психологиямыз сол өзге айланып кеткені, тағы да айланып, өйткені ойбай ана жақта былай болды, біз мында келдік совсем басқаша. Айтқан сөздер, біздің жүрген идеологиямыз, соның бәрі, және де әлгі перестройка басталды. Соның бәрі бүйтіп айланып, біздің өміріміз сол енді, сол әлгі синдром дейді ғой,
басы былай айтылса аяғы басқаша болды дегендей қып сол әте өте қатты әсер етті. Біз әлгі тік ұшақпен ұшып бара жатқанда қараймыз ғой енді сонан жерлерін. Міне жерде бір жер бар жыртылған, мына жерде жер бар жыртылған. Содан кейін барып гарнизонға түстік. Ертеңінде көргенде мысалы үшін біз көктемде түстік. Мен анауғанға көктемде түстім ғой сол. Көктем деген ол жақта ақпан айында көктем басталады. Көктемнің қызған уақыты. Сонда ана далада жерге әлгі егіне кет. Сол егінді көргенім ана бұқаға ағаш соққан іліп ап, солмен жер жұрт жүрген. Вот мынау сол біздің психологияның өзгергенің басы сол ғой. Бізде мысалы үшін трактор бар, технология бар, комбайн бар, сеялка бар. Ана жақта сол кәдімгі қолмен, баяғы кинодағындай соқамен, содан кейін барып жемді қолмен соны сеуіп, содан кейін күздің күні соны орып алып қолмен, соны көріп. Яғни қаланың тыныс-тіршілігін көрген азаматқа сондай бір оқиғаға куәгер болу бір ерекше оқиға. Ерекше. Содан кейін олардың өмірлері мысалы үшін әлгі өтеміз ғой енді кишлактардың ортасымен өтеміз, содан кейін ана колоннамен апарамыз гуманитарлық көмек дейді ғой, сондайды апардық па мысалы үшін қант апарамыз, күріш апарамыз, ұн апарамыз соларға, содан кейін таратамыз ана балаларға тетрад, ручка соның бәрін қаламыз бәрін апарып таратады. Сонда барғанда өмірлерін көресің ғой, сондай бір кедей бәрі, асып тұрған ешқайсы жоқ, киімсіз жүргендер, әлгі қар жауып тұрса да, жаңбыр жауып тұрса да, аяқтарында киімсіз жүгіріп жүрген балалар. Соларға қарайсың, өзің антан боласың, қалай мұнда, өмірі қалай сонда. Мана тауда, мана тастың ортасында біреу егін егіп өсіріп атса, екіншісі мына жақ түк істемей сол елден кеп бізден кеп қайыр сұрап сөйтіп жүреді мысалы үшін. Үшіншілері таудың ар жағында бізбен атысып жүреді. Мынау сол сондай ерекшелік сол көрген. Содан кейін бір ерекшелігі бір жағынан қарасаң Ауғанстан деген өте өте табиғат өте жақсы жер, әдемі. Мына жақтан қарасаң дала, ана бір колоннамен жүргенде бір жақ кетіп қалсаң шөл далаға түсесің. Үлкен тасбақалар жүретін шөл далаға. Былай айланып мына жаққа түссең тауға түсесің. Әдемі-әдемі таулар. Содан кейін ол жақта зеленка дейді. Ол зеленка сол ана су ағатын, судың бойына өсетін ормандар. Соның ішінде түк көрінбейді. Сол осы бір Ауғанстанда сол енді айтқанда бәрі сонда. Шөл даласы да бар, орманы да бар, тауы да бар, тасы да бар, жай ғана даласы да бар. Қарасаң көз тартатын табиғат дейсің. Табиғат өте әдемі. Әсіресе көктемде ана мақ дейді ғой, солар гүлдеген уақытта дала деген қып-қызыл болып кетеді. Біздің Алматының түбінде де солай ғой, сол сияқты. Қып-қызыл болып кетеді. Содан кейін барып оның бәрі сарғаяды, одан кейін барып сәпсем түк қалмайды. Қыстың күні қар жауады, қар басады. Содан кейін қыс енді көп болмайды енді, бірақ айдай болады деді. Ақпанда уже көктем келеді, көктем қайтадан бәрі көгеріп кетеді. Ал енді жалпы Ауған соғысынан кейін өміріңіз қаншалықты өзгерді? Қандай бағытты таңдадыңыз? Енді ол одан келгеннен кейін, әскерден үйге келгеннен кейін кейбір балаларымыз мысалы үшін милицияда істеді, қазір полиция ғой, кезде милиция болған. Кейбір балаларымыз сол комитетке кетті, кейбір балаларымыз әскерге кетті. Мен өзім енді сол энергетика саласын таңдадым. Сол әскерден келгеннен кейін сол институтқа барып, соны қазірге сол 95-тен бастап, әзінгі дейін сол энергетика саласына жұмыс істеп жатырмын. Енді баршамызға белгілі, жылда осы күні үлкен бір шаралар атап өтілетін, ал биылғы жылы елдегі эпидахуалға байланысты яғни шектеу шаралары бар, иә? Шектеу шаралары бар ғой. Мысалы үшін біз былтыр әлгі май айында ана қатын түсіріп соны істемедік, өйткені карантин, оны бәріміз түсінеміз. Биылда мына ақпанның 15-інде әлгі фестиваль концертіміз өткен жоқ, оны өткізбейміз дедік, өйткені кісілер жиналатын болып тұр. Тек өзіміз шығып сол әлгі шарттарды қолданып
әлгі маскамызды киіп, өзіміздің аны есерткеге барып, жігіттерге гүлшоқ қойып, еске алып, сонымен қайттық. Бейілгі программы солай болды. Бүгінгі күні әскери өмірге көңіліңіз толады ма? Енді бір көкейтесті сұрақ. Ондай сұрақтар енді қоғамда көп жүріп жатыр ғой, мысал үшін. Мен өз ойым, өзім айтқан ойым, негізі әскер әлгі мамандық, әлгі профессионалды дейді ғой. Сонда әскер болған деп өз ойым сол дұрыс деп ойлайым. Өйткені адам ол өмір бойы өзінің жұмысын білет, өзінің қойға алдына қойған мақсатын білет, бәрін дұрыс дейді. Біздің кезімізде 2 жылдың өзі аз болатын, мысалы үшін. Үйреніп солдат үйреніп шыққанша өзі үйіне кетіп қалады. Одан жаңа солдатты үйретеді. Сондықтан сол профессионалдық әскер десе, сол дұрыс па деп ойлаймын. Өзім ойым. 100% сол әлгі профессионалды әскер қылып қойса, сол дұрыс па деп ойлаймын. Одан кейін тағы да мына қазір мына 40 күндік оқу шығарып отыр ғой енді ол дұрыс емес деп айта алмаймын. Ол да дұрыс енді. Балалар, жастар совсем түк білмегеннен енді сол 40 күнде бірдемесін үйреніп, бірдемесін көріп, соған жетеді. Енді түбіне жете алмайтын шығар. Мына қару дүние, қазіргі заманның қарулары қандай? Әлі кинодан көріп неткен емес, интернеттен көрген емес, мынан командирдің алдынан келіп көрген, оны қолмен ұстап көрген. Содан кейін қазіргі әскери әлеуметтік жағдай соны әлгі біреуден естіген емес, қазір бәрі неше түрлі айтады ғой. Біреуден естіген емес, сол әскери адамдардың өздерінің профессионал солардан естісе, кім қалай не болып жатыр дегендей қылып. Ал енді сіздің ойыңызша жастарды патриотизмге тәрбиелеу қаншалықты маңызға ие? Ой, ол өте маңызды нәрсе. Ол мемлекетті ұстап қалу үшін, мемлекетті сақтап қалу үшін айтарлықтай маңызды, иә? Онсыз болмайды. Баланың туғаннан бастап ер баланы енді қазір қыздарды да соған тәрбиелеп жүргізіп жатыр. Сол мына туғаннан, өскеннен бастап, сол әлгі өзі адам болып өскенше бір 20-21-ге жеткенше соның бәрін, оны ары қарай болса ары қарай да айта беру керек. Тәрбие, патриоттық сезім, отан сүйгіш, халық сүйгіш дегендерді. Әйтпесе мына 90 жылдардың басында бәрі біреу былай кеттік деді, біреу былай кеттік деді, бір құрып қалды ғой. Сол болмау үшін бір идеология керек. Сол идеологияны сақтайтын, сол идеологияны қорғайтын, сол халқымызды сүйем дейтін, сол халқымызды қорғайым дейтін жастар, негізі жалғыз жастар емес қой, бүкіл халқымыз сондай болу керек. Ал енді бүгінгі таңда мектептерде әскери бағытқа үйрететін бір пәндер бар. Ал бұл жеткілікті ме, қалай ойлайсыз? Әлде қосымша тағы да бір отан сүйгіштікке, патриотизмге үйрететін пәндерді қосу керек пе? Енді негізгі бір программа бойынша оқытатын бар ғой енді сол. Ол біздің кезімізде де солай болатын, қазіргі де солай енді. Ол менің өз ойым тек мына тарих пәнінен бастап қосымша қосу деген. Ұлы Отан соғысын оқыту бәрін, содан кейін барып мына ауған соғысын тек үстінен ғана өтпей. Яғни түпкілікті білім қажет. Иә, ол қажетті нәрсе. Содан кейін барып мына ауғаннан кейін болды Тәжікстан шекарасында біздің Қазақстан батальон жауынгерлері сол жақта қаза болғандар бар, жараланып келгендер де бар. Сол жалпы өзіміздің ортақ граница болды сол кезінде. Шекара, ортақ шекара Тәжікстан мен Ауғанстан, соларды енгізу керек программаға, оқытып білсін, көрсін. Одан кейін қазіргі өзіміздің мына біздің әскерилеріміз жүр ғой, Ливанда жүр, Иракқа барды. Солардың бәрін тықпай, әлгі бір узкий кругта айтпай, соның бәрін мына біздің жастарға, оқушыларға бәрін көрсетіп, айтып, оқыту керек. Біліп жүрсін дегендей. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі біздің студиямызда қонақта жауынгер интернационалист Асқар Кунафин. Студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп, тың және маңызды ақпаратпен бөліскеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Өзіңіздің Семей халқына деген жүрек жарды тілегіңіз болса, мархабат. Тілейтін Семей халқына өмірлеріміз енді аспанымыз ашық болсын.
мына алда артта өсіп келе жатқан жастарымызды енді алда жүріп біздің мақсатымызды өркендетіп сол елімізді өркендетіп және де осы айтатын жастарымызға әскерден жасқанбай сол борыштарын өтеп ол қызықты өмірдің бір қызықты уақыты болады кейіннен еске алады және де сол жаққа барып бір нәрсеге үйренеді олар сол соған енді үгіттенемін сол жастарымыз бізден үлгі алып өздерінің әкелерінен үлгі ағаларынан аталарынан үлгі алып алда жүреді деген ойда осымен біздің бағдарламамыздың кезекті саны өз мәресіне жетті сіздермен болған қоғам және құндылық бағдарламасы және оның жүргізушісімен Аида Ахметбек амандықта жүздескенше